Арыс қаласында орын алған төтенше жағдайдан кейін әкімшілік топ жергілікті халықты Шымкент қаласына көшіруді қолға алды. Қазір олар Шымкенттің мешіттеріне, сондай-ақ мектеп медреселерге орналастырып жатыр. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев тиісті органдарға Арыстағы әскери бөлім қоймасында болған жарылыстың зардаптарын жою туралы тапсырма берді. Осындай жағдайда біз мұсылман халқымызда бірлік ынтымағымызда осындай кезде қиын қыстау кезде қолғабыс беру үшін қаншама ағайындар сол жақтан келген балабақшадағы мектептердегі мекемедегілерге бала шағалар бәрін алып келіп жатыр. Осындайда біз елдігімізді көрсетпесек, бірлік ынтымағымызды көрсетіп, біз қандай ел боламыз? Сол үшін Құдай бұндай басқа салмасын, қайталанбасын. Иншалла бүткіл перзенттеріміз, бүткіл азаматтарымыз аман болып қода алса, қайта қаламыз өз орнына келіп, әрқайсы өз отбасында, ошақтасында болуына Алла нәсіп етсін. Алла тағала тілеп дұға қылайық. Дұға пәлекеттері қалған дейді иншалла. Қолдан келгенше мінекей жомарт азаматтар рахмет, азық түлікпен қамтамасыз етіп, қаржылай қамтамасыз етіп, барлықтарымызға осы қайырымды атсалысуға шақырамын. Арыс қаласындағы төтенше жағдайдан 34 адам апат аумағынан жедел жәрдеммен тасымалданған. Дегенмен олар ауруханаға жатқызылмай, қауіпсіз аумақтарға жеткізілді. Мұнымен қоса арыстық тұрғындар Түркістан қаласына да көшіріліп жатыр. Бұл жағдайдан хабардар болып отырған барша қазақ елі арыстықтарға жылы сөзімен де, ісімен де көмек беруге әзір екендіктерін білдіруде. Ал басына іс түскен ағайын бейбіт өмірдің берекесін одан сайын түсіне түскендей. Бәрін беріп жатыр, тамағымызды беріп жатыр, пампер, су, не керек бәрін беріп жатыр. Осы кісілерге рахмет, Алланың нұры жаусын, не дейміз. Садикке кеткен екі балам да келді қазір, Аллаға шүкір. Өзім де қорқып тұрмын ғой, білмеймін ғой, не дерімді. Осы халыққа айтарым, сәл сабыр қылайық. Әйтеуір Алла бар ғой, Алла бар, Алла көреді бәрін. Мешіт имамдары балаларынан уақытша көз жазып қалған тұрғындарды сабырлыққа шақырып, оларға ыстық тамағы мен суын, басқа да керек жарақ материалдарын таратып жатыр. Және тұрғындарға медициналық көмек көрсетіліп, жарақаттанған адамдарды емдеу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Халықты көшіру үшін Шымкент қаласының әкімдігі 36 автобус жіберген. Шымкенттен 15 эвакуациялау бекеті құрылды. Деніміз сау, халқымыз аман болсын, сабырлық болайық. Әлі жақсылық болады алдымызда. Қуанышты кездесеміз бәріміз. Жақсылық болсын, Алла бәріңізге рахмет айтамын. Халқыма, еліме, сабырға салайық халықты. Деніміз сау болсын, әлі табылады балдар. Жарылыс болған жерге Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаменті жеке құрамының 52 адамы мен 12 өрт техникасы, сондай-ақ Шымкенттен 4 техника жеке құрамның 23 адамы мен 1 кинологиялық топ жұмылған. Алла тағала барша арыстық ағайындарға сабыр, халқымызға ауыз біршілік берсін деп тілейміз. Динара Сәрсенбаева, Берік Мырзабай, Шымкент қаласы.